What's up? Hi everybody. In this video, we are going to talk about a slang word that is what's up. Бәріңізге сәлем. Осы видеода сіздермен бірге what's up жаргон сөзі туралы әңгімелесетін боламыз. So, what's up can be used in two ways. What's up сөзі екі жолмен қолданылады. The first way is a way to greet people to say hi, and it means how are you. Бірінші жолы адамның халін сұраған кезде қолданылады. The second way is to ask what's wrong. Is something wrong? Екінші жолы не болды, бір нәрсе дұрыс емес пе деп адамның жағдайын сұраған кезде қолданамыз. So, let's look at these example sentences. Енді мысал берілген сөйлемдерге көңіл аударайық. A. Hi, Sultan. What's up? B. Nothing much. Бұл жерде сәлем, Sultan. Халың қалай? Айтарлықтай еш нәрсе деген сөйлемдер айтылған. Яғни бірінші жағдайында what's up сөзі Sultanның халін сұрау үшін қолданылды. The next келесі. A. You look upset. What's up? B. I lost my passport. Бұл жолында сен ренжіген сияқтысың. Не болып қалды? Деген сұрақты қою үшін WhatsApp сөзі қолданылған. Мен паспортымды жоғалтып алдым. Енді қорытындылай келе, WhatsApp сөзі екі жағдайда қолданылады. Бірінші, адамның халін сұраған кезде қолданылады, ал екіншісі, адамның жағдайы не болып қалды деген кезде қолданатын боламыз. Енді ескеретін бір нәрсе, адамның халін сұраған кезде тек қана жақын достарың, тума туыс туралы әңгіме айтқан кезде ғана WhatsApp деп адамның халін сұраймыз. Ал ресми түрдегі жиналыстарда, отырыстарда адамдардың халін сұрау бұл how are you деген сөйлеммен аударылады. Баршаңызға бүгінгі менің жасаған видеом пайдалы болды деп ойлаймын. Goodbye.